Алматылық жоғарғы оқу орындарының студенттері қоғамдық жұмыстарға белсенділік танытқан. Бұл жолы шәкірттердің ұйымдастыруымен мұқтаждарға көмек көрсетілді. Олар Алан Леончук есімді баланың еміне қаражат жинаған. Көшеде кетіп жатқан кезде апаларға, мысалы аталарға көмектесуге жолдан өтуге, мысалы жайған алар, және орын беру, мысалы есік ашып беру деген, ол жай біздің қазақтың осындай тәрбиесіне жатады, иә? Ода тұрған ештеңке жоқ. Және қайырымдылық деген мен ойымша білдірмейді, тек қана осындай қаражат ретінде ғана көмектесу деген затты, иә? Ол қайырымдылық деген өзінің мысалы күшіңді беріп, өзінің уақытыңды беріп, солай да көмектесуге болады әртүрлі адамдарға, мысалы қиналып жатқан. Мейірімділік пен ізгілікті қолдауға Роза Мұқатаева, Айри, Мунлайт сынды көптеген жас өнерпаздар келген. Роза Мұқатаева қайырымдылық іс әркімнің қолынан келетін шаруа деседі. Менің ойымша соңғы кездері көптеген студенттердің арқасында осындай шаралар көп болып жатыр. Балаларға және де тіпті үлкен адамдарға да көмекті көрсетуге тек қана осындай концерттерді беріп қана емес, менің ойымша көптеген басқа да шараларды қолдануға болады. Мысалы, біз Алматыда тұрамыз. Біздің Алматы қаламызда керемет-керемет таулар бар, керемет деген табиғат бар. Егер де сондай team building деген керемет сондай нәрселер бар, сонымен қатар жай ғана тауға көтерілу, егер де оны ұйымдастырса, менің ойымша оған жиналатын адамдар көп болады. Мұндай шараларды қолданып та көмек көрсетуге болады деп ойлаймын. Еске сала кетейік, 3 жасар Алан Леончук бүйректің қатерлі ісігі дертіне шалдыққан. Оңтүстік кореялық мамандар балақайдың өміріне араша түсуге дайын, тек қажетті қаражат жиналса болғаны. Көмекке асыққан алматылық студенттер алдағы ота үшін қомақты қаржыны жинап, Аланның жақындарына медеу сыйлаған жайлар бар.